Бүркітшілердің ішінде баршаның көзіне түсіп, айналасындағы адамдар айналшақтап кетпей жүрген жас құсбегі Ерсұлтан. Өзі 12-де болса, қыраны 11 жаста. Бала бүркітші құс салуға 8 жасынан бері әуестеніп келем дейді. Бұл бүркіттің аты дауыл. Дауыл дегені жел соққан кезде сол өзі энергия беріп тұрғандай болады да. Ет таза, ет тұздалмаған, сол ет жейді. Әр күн бір күн сайын береміз. Сол өзі бір күн сайын ұшырып фиттіру керек. Елдің 7 облысынан жиналған 45 құсбегі жарыстың алғашқы күні шырға салу, құсын қолға қондыру сайыстарына түсті. Қырандар қаланы қоңсынды ма, бүркіттерінің бабы келсе де бағы жанбаған құсбегілердің жартысы жарыстан шығып қалды. Ал кең далада қашқан аңның адымын аштырмай ұстап үйренген мына қыран қаланы шарлай ұшып, аулада тұрған құны қымбат итпен айқаса кетті. Бабы жарысқан ат құсап бұда аң тілеп, тіленіп отырады сол. Тіленіп шығып кетіп, итке барып түсіп, аяғын түсіріп алды тырнағын. Шайынап соғып. Онысы иттен таяқ жемес адам иесі де кедергі болды ғой енді. Әркімнің несі өзіне, ол итіне жаны ашыды, мен құсыма жаным ашыды. Сол иесі кішкене кедергі жасап, бүркітті итті алып астына түсіп, аяғы аузына кіріп кетті тұмсықтан кесіп. Аяғын түбінен жұлып тастады енді. Турнирге қырандардан бөлек лашын ителгі қаршыға да қатысып жатыр. Сұңқар тұқымдас мына ителгі мен лашын көкте ұшқан қаз үйректі жоғары жылдамдықпен теуіп келіп ұстаса, ал мына қаршыға қашқан құсты астынан шалқалай ұшып келіп ұстауға қабілетті екен. Елімізде құсбегілердің саны көп болмаса да, ұлттық спорттың бұл түріне көрсетілетін көмек жүдеуәлі. Өңірлердің дене шынықтыру басқармалары жарысқа баратын құсбегілердің жол шығынын көтерумен ғана шектеледі. Ұлттық рәмізімізде тұрғаннан кейін мына бүркіт, қыран бүркіт, бұл оған ерекше статус беру керек. Бұған мына мемлекеттік тараптан қамқорлық жасалу керек деп ойлаймыз. Өйткені 18 миллион халқымыз болса, соның ішінде 100-ге жетпейтін ғана бүркітшілеріміз қазір. Біз 2007 жылы неге барып қайттық? Осы мына Англияға, бүкіл дүниежүзілік жаңа бүркітшілердің бірінші фестивалінде. Ол жерде жаңағы өзінің құстарымен емін еркін жаңағы Еуропа мемлекеттеріне жүре береді. Ал бізде Қазақстанда, тіптен Қазақстанның ішінде жүру осы уақытқа дейін мұң болған. Ал енді осыны айтып отырмын ғой, егер бұған бүркітті ерекше статус беретін болса, онда бұл мәселенің барлығы шешіледі. Ертең жартылай финалға шыққандар құсын түлкімен қоянға түсіреді, ал бабымен бағы келіп ұсағаңды қомсынған қырандарды сенбі күні қасқырға салу жоспарланған. 50-ге жуық құстың ішінен үздік шыққан 9 бүркіттің иесі қомақты қаржыға қол жеткізеді. Әмірболат Құсайынұлы, Рашид Шүкірәлиев, Алматы телеарнасы.